Қазақтың көне тарихы мұнадай қол жазбаларда сақтаулы. Мұндағы деректер өте ғымды. Өкініштісі, оларды оқи алатындар некен саяқ. Өшкенімізді түгендеп, ертеңімізге жеткізуге талпынып жүрген мамандар кімдер? Олар жайлы бүгінгі бағдарламамызда білетін боласыздар. Армысыздар, назарларыңызда сауаптыс бағдарламасы және мен Мерей Мұратханқызы. Алтын Орда кезеңі 13-ші ғасырдан басталады, 15-ші ғасырдан дейін. Бізде қол жазбалар сол кезеңі 14-ші ғасырда жазылған Хасров Ширин кітабы, 14-ші ғасырда жазылған авторы Кутуб. 1341 жылда Сығнақ қаласында жазылған. Сығнақ қаласы, сіз білесіз, 15-ші ғасырдан бастап қазақ мемлекеті болды, қазақ хандығы, Сығнақ қазақ хандығының астанасы болған. Мынау кітап Танибек ханға арналған кітап, және Танибек ханның Мәлике Хатун деген әйел сол арналған. Кітап негізі Хасров Ширин махаббат туралы жазылған 14-ші ғасырда. Түп нұсқасы Франция ұлттық кітапхана сақтаулы. Бізде копиясы, ол араб жазуымен жазылған, бірақ көне түрк тілінде, көне қазақ тілінде деп айтуға болады толық. Өйткені ол қыпшақ диалектінде жазылған кітап. Алтын Орда қазақ тарихының ең көрнекті кезеңі, елдігіміздің алтын бесігі. Палеогенетикалық зерттеулерге сүйенсек, Алтын Орда аристократтарына гендік тұрғыдан қазақтар ғана жақын екен. Ал хандықтың құрылғанына 750 жылдан асты. Оны зерттеп зерделеу әлі де өзекті. Тарихшыларымыздың алдында үлкен міндеттер тұр. Қазақстанда кәсіби тарихшылар және қоғамтанушылар лигасы мемлекет тарихи институтының қызметкерлер тарапынан 2009 жылы 28 сәуірде құрылған. Оған қоғам қайраткерлері, тарихшылар, саясаттанушылар, философтар, басқалар араласып, бірлесіп жұмыс жасап тұрады. Мына Қазақстан Республикасында орындалған бірнеше мемлекеттік бағдарламаларға қатысты бірталай еңбектер жарыққа шығарды. Мысалы, халық тарих толқында атты мемлекеттік бағдарламаның негізінде мынау Қазақстан тарихының көне дәуірден орта ғасырға дейін, онан кейін мынау тәуелсіздік кезеңінің өзі тарихы бар, қазіргі кезеңдегі Қазақстан тарихы соны шығарды. Онан кейін мынау тәуелсіз Қазақстандағы саяси, әлеуметтік, мәдени процестерге байланысты бірнеше еңбектерді жарыққа шығарды. Тарих толқынында мәңгілік ел идеясы рухани жаңғыру. Елімізде жүзеге асқан осындай мемлекеттік бағдарламалар өткенімізді түгендеп, ұлт ретіндегі ерекшелігімізді айқындауға ұйтқы болды. Лигаға мүше тарихшылардың да еңбегі ерен. Академик Манаш Қауашұлы Қозыбаевтың бастамасымен 5 томдық академиялық еңбек шыққан Қазақстан тарихы. Міне қазіргі күнде жоспарланып, осы мәңгілік ел идеясы мемлекеттік бағдарламасының негізінде Қазақстан тарихы 7 томдық академиялық басылымы дайындалуда, соған біздер жаңағы қатысып жұмыс жасаудамыз. Алдағы уақытта сол жаңаша көзқараспен жазылған және толықтырылған, зерделенген академиялық 5 том Қазақстан тарихы 7 том болып жарық көреді деген ойдамыз. Дәл қазір сіз Қабанбай батырымыздың өмір тарихын қайда жерленгенін зерттеп жатқаныңызды білеміз, иә? Жалпы жұмыс барысы қалай жүріп жатыр? Бұған енді жақын арада ғана кіріскен жоқпыз. Біраз жылдар бұрын пандемияға дейін де материалдар жинақтаған болатынбыз. Енді алдағы уақытта әлде де шығып, жаңағы шетелдік архивтерді, кітапханаларды қарайтын жоспарларымыз бар. Жазда 2-2 сбиси ұйымдастырдық, онда шайқасы болған жерлерді қарастырдық дегендей белгілерін анықтадық. Міне сондай жұмыстарды әлде де жалғастырып, толықтыра түсуіміз керек. Сонан кейін келесі жылы 2022 жылы Қарекери Қабанбай батырдың 330 жылдық мерейтойы келеді. Сол уақытта бір тәуір еңбекті жарыққа шығарып халыққа тарту етсек деген ойымыз бар.
жазбалар және сирек кітаптар ұлттық орталығы. Мұнда 13 мың құнды еңбек сақтаулы. Әсіресе реставрация бөлімінің жайы бөлек. Жақында ғана мамандар Абайдың алғашқы өлеңдер жинағын қайта жасақтап шығарды. Жансерік, сіз қазір қандай еңбекпен айналысып отырсыз? Мен қазір Абайдың 1909 жылы басылып шыққан тұңғыш өлеңдер жинағын қалпына келтіру жұмыстарымен айналысып отырмын. Дәл қазіргі уақытта осы қалпына келтіру реставрация жұмыстары болып, енді тігу процесіне көшудемін. Бұл кітапты қайдан алдыңыздар? Қолжазба қайда жатыр екен? Бұл құнды кітап бізге Семей қаласындағы Абай бөрілі музей қорық мұражайынан берілген болатын. Қалпына келтіру жұмыстарына арнайы біздің лабораторияға 1909 жылы басылып шыққан, мен сыртында өзі жылда жазылған Санкт-Петербург қаласында. Яғни Абайдың жарық көрген тұңғыш шығармалары жинағы. Мынау алғашқы кіріспе беті. Мұнда кітаптың шыққан уақыты және қай қалада басылып шыққаны жазылған. Әрине, ол кезде қазақ қарпы араб әрпімен жазылған болғандықтан барлық өлеңдері араб тілінде жарық көрген, бірақ қазақ тілінде. Енді біз қазіргі уақытта бұл кітапты енді жинақтап, жөндейтін жерлерін және жетіспейтін жерін толықтырғаннан кейін енді тігу процесіне көшуіміз қажет. Сол үшін тігу үшін біз арнайы сыртқы кітапты мұқабасынан кейін қатып тұратын қабық парақшамен кітаптың арнайы өлшемдерімен тігу процесіне дайындық үрдісі бұл. Бірнеше ғасырлық тарихы бар кітаптарды қалпына келтіру оңай емес. Сырым, жалпы қол жазбаларды қалыпқа келтіруде қандай шикізат, қандай бұйымдар маңызды? Енді бұл жерде әр саланың өзінің бір талаптары бар сияқты, реставрацияның өзінің арнайы талаптары бар, материалға қойылатын. Енді айтатын болсақ, мысалы, кітаптар, біз енді сирек кітаптар қолжазбалармен жұмыс істейміз, олар бұрыннан келе жатқан ғой. Мысалы, бұл кітаптар шыққан кезде ондай химиялық қазіргіндей материалдар болған жоқ ол кезде. Қазір неше түрлі материал бар ғой, бұл винил дейді, ткань винил дейді, әртүрлі. Ондайлар ол кезде болған жоқ, тек қана табиғи материалдармен жұмыс істеген. Сол себепті біз қазір сондай табиғи материалдармен жұмыс істеуге талпынамыз. Келесі талаптарының бірі реставрация қайтарымды болу керек. Яғни менің қазір жасаған реставрациямды біраз уақыт өткеннен кейін бір адам қайтадан алып, оның орнына басқа мүмкін дамыған түрін болмаса, енді алып тастауға мүмкіндік болу керек. Сол сияқты қағазға да қойылатын талаптар бар. Бұл жерде мысалы қышқылдық деген бар ғой. Қышқылдық жаңағы pH деңгейімен өлшенеді, мысалы ретінде айтатын болсақ. Және сол қышқылдық егер артып кетсе, қағаздың ұзақ сақталуына ол өзінің кері әсері тигізілетіні дәлелденді. Яғни желімнің де табиғи болғаны маңызды. Елде реставраторлар қат, барының төккен тер адал, денсаулығын, көз майын, уақытын сарп етеді. Нәтижесінде тарихтың тереңдеуіне, құнды бола түсуіне мұрындық болады. Алматыға жалпы осындай қол жазба кітаптардың біздің қолымызға түйеуінің маңыздылығы қаншалықты? Өйткені тарихымыздың ашылмай жатқан сыры бар. Бұл кітаптар қаншалықты көмектеседі оған? Мысалы, мынау кітап, Хасров Шырын, ол компилятивтік жазу деп айтуға болады. Яғни негізі Низаминнің кітабы ол парс тілінен түрк тілге аударған. Бірақ көп мағлұмат бар, мысалы, Алтын Орда туралы кезеңі көп мағлұматтар жазылған. Мысалы, осында жазылып тұр, Ақ Орда дәулеті әуәл тахты көрке дейді. Ақ Орда дәулеті дейді. Ақ Орда мемлекеті дейді. Сондай бір жазу бар. Ол өте маңызды, мысалы, тарихи дерек көз болып табылады. Қазақ тарихына қатысы бар құнды әрі көне кітаптар Франция, Британия кітапханаларында сақталған.